Бөртек шабады, байдың қызын алады, байдың қызы тимесе, Павлодарға барады. Павлодарда бір қыз бар, оның аты Айнұр, бетін аша маймыл. Түсіріп жатырмын, түсіріп қойдым ғой. Түсіріп жатыр. Ал сен де айта ғой. Сен айт. Тағы біреу бар, Батырхан, айт. Школа, мектебіммен, ал айт. Қазір телевизордан көреміз, иә. Бар. Айт, мектебімді айт. Мектебім мынау басың, осында 10 жыл тұрасың. Тардай болып кіресің, тардай болып шығасың. Ой, молодец. Осы-ақ, осы-ақ. Немене? Бітті. Бітті? А? Тағы да өлең айта ғой. Анау айтсын мынау. Жаңа жылда қандай өлең айттың? Аяз ата келіп тұр. Ой, Аяз атам білмеймін. Сосын Бізге сәлем беріп тұр. Әліппен сәлем бер. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр. Білмеймін. Біз кәмпитке тоямыз, ертең газет қоямыз. Аяз ата келіп тұр, бізге кәмпит беріп тұр. Біз де тоямыз, Айт. ертең концерт Ой, қоямыз. Ой, молодец, а, тамаша. Шүберек алып нан алып тұрсың, шүберек. Шүберек ала кел сосын. Апта эми екеуміз түрегеп тұрайық па? Әй, Жоқ, жоқ, отыра беріңдер. Отырайық па? Ендеше отыр. Аптайым әңгімесін айтады, иә, несін. Әлгі Омскіге барған, иә. Тағы бір секреттері бар. Иә, сіздің үйде. Иә, бәрін жазып алдық қой. Соны айтамын. Ә, Мылжың жазып қойып мені. Неше жігітке тидің деп. Сосын, Сен бар емессің сіздің үйде Е, ғой. бар, иә, иә, бар, бар. сосын жазып қойдық қой. Жазып қойды, оның бәрі не, билікке түскен нәрсе ғой оның.